Қазалы ауданында биыл жалпы ұзындығы 30 шақырымды құрайтын 29 көшеге асфальт төселеді. Осы мақсатта 3 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлініп, мердігер мекемелер жөндеу жұмыстарын бастап кетті. Бүгінде Қазалы ауданында 4 асфальт зауыт жұмыс істейді. Сондықтан жолға қажетті басты құрылыс материалы сырттан тасымалданбайды. Мәселен, Қазалы жолшы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі тәулігіне 500 тонна асфальт шығарып, сұранысты толықтай қанағаттандырып отыр. Жалпы мекеме 70 адамды жұмыспен қамтыған. Заводтың жұмыс істеп тұрғанда қазір 10 жылдан асып бара жатыр. Пайдаланатын шикізаттар, шебін, отсев, қарамай қоспасы. Бұл шикізаттарды Ақтөбе облысынан, Жаңаарқа облыстарынан алып тұрмыз. Өзіміздің алған тендерден алып жеңіп алған объектілерге пайдаланып отырмыз. Атап айтқанда Ақтан Батыр ауылынан көше істедік, кеше сәуір айынан межелеген жоспарланған, оны орындап шықтық. Айтеке бекетіне Қорқыт ата көшесін осы сәуір айының осы 2-3 күнде оны боламыз деп сол мына КамАЗ-лар келіп тұрған сол өнімдерін алуға. Қазалы жолшы мекемесі 20 жылдан бері жол құрылысымен айналысып, ауылындағы көшелерге көрік беріп келеді. Сөзіміздің дәлелі міне, бұған дейін ой шұқыры көп Қорқыт ата тұйығы аз ғана уақыттың ішінде тақтайдай тегіс жолға айналды. Қорқыт ата орамы, Қорқыт ата айтеке бекетіне кіреберіс артымыздағы көше осы республикалық маңыздағы жолдан осы айтеке бекетіне кіре бірден бір жол осы. Одан кейін Ақтан Батыр ауылында біз бір көшені, Момышұлы көшесін асфальттап аяқтадық. Бұдан бөлек Мәметова көшесі бар осы бетте осы 5-ші квартал деп атамыз. Мәметова көшесін қазір асфальттауға дайындап қойдық. Бір аптаның көлемінде Құдай қаласа оларды барын аяқтап пайдалануға береміз деген жоспарымыз бар. Сонымен қатар біз республикалық бюджетке және облыстық бюджеттерге бұдан бөлек осы кент ішінің өзінің 12 көшесін қаржыландыру үшін бюджеттік өтінім тапсырдық. Сонымен қатар барлығы 567 километр құрайтын 5 бағытқа қатынайтын аудандық маңызды автомобиль жолдарының жоба сметалық құжаттарын әзірлеп мемлекет сараптамасына өткізіп қойдық. Оны да тиісті комитеттерге ұсыныс беріп бюджеттік өтінімдерін тапсырдық. Енді Құдай қаласа қаржыландырып жатса, ол жұмыстарды биыл бастап кетеміз деген ойдамыз. Жалпы аудан көлемінде биыл 30 шақырымды құрайтын 29 көшеге жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Сондай-ақ 2019 жылдан бері өтпелі кезеңмен жалғасып келе жатқан 64 шақырым болатын аудандық маңызы бар автомобиль жолдарының құрылысын бітіруге республикалық және облыстық бюджеттен қаржы қаралды. Бұйырса, бұл жұмыстар жыл соңына дейін толықтай аяқталмақ. Әкімдер Жолтаев, Алмат Меңдібаев, Төреғам Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Қазалы ауданынан.